Бірде Иса Филипп Кесариясы қаласының маңына барып жеткеннен кейін шәкірттеріне: «Жұрт көктен келген билеушіні кім деп жүр?» деген сұрақ қойды. Олар: «Біреулері сізді шомылдыру рәсімін жасаған Жақия, ал басқалары Ілияс пайғамбар, тағы басқалары Иеремия немесе ежелгі пайғамбарлардың өзге біреуі деп жүр» деді. Сонда Иса: «Ал сендер мені кім дейсіңдер?» деп сұрады. Шимон Петр: «Сіз мәсіхсіз, мәңгі тірі Құдайдың рухани ұлысыз» деп жауап берді. Иса оған: «Сен бақыттысың, жүніс ұлы Шимон. Саған мұны адам баласы емес, көктегі әкем білдірді. Бұдан былай сенің атың Петр, тас болады. Осы ірге тастың үстіне мен өзіме сенушілердің қауымын салам. Оны өлімнің күштері де жең алмайтын болады. Саған Құдай патшалығына жол ашатын кілттерді тапсырам. Жер бетінде тыйым салынғанды да, рұқсат еткеніңді де көктегі әкем бекітпек» деді. Содан кейін Иса өзінің мәсіх екені туралы ешкімге тіс жармауда шәкірттеріне қатты ескертті. Сол кезден бастап Иса өзінің Иерусалимге баруға тиісті екенін ашық білдіре бастады. «Ол жерде мен ру басылар, басты діни қызметкерлер мен дін мұғалімдерінен көп азап шегуге тиіспін. Менің өлтірілуім, бірақ содан кейінгі үшінші күні қайтадан тірілуім де қажет» деді. Сонда Петр Исаны былайырақ алып шығып: «Құдай сақтасын, мырза, ондай нәрсе басыңызға түсе көрмесін» деп қарсылық білдіре бастады. Бірақ Иса Петрге бұрылып: «Менен аулақ кет, әзәзіл. Маған тұзақ құрып жатырсың. Сен Құдайдың емес, адамның қалауын ойлап тұрсың» деп тыйым салды. Одан кейін Иса шәкірттеріне мынаны айтты: «Маған еріп шәкіртім болғысы келген әркім өз еркі бойынша өмір сүруін қойсын. Әрі айқышын арқалаған кісідей азапты өлімге дайын болып менің жолыммен жүрсін. Себебі кім өмірімді сақтаймын десе, одан айырылады. Ал өмірін мен үшін қиған әркім оған мәңгі елік етеді. Адам бүкіл дүниеге ие болып, сол себепті мәңгілік өмірінен айырылса, бұдан оған не пайда? Яки адам өз өмір үшін қандай құн төлей алады? Себебі мен періштелерімді ертіп, әкемнің салтанатты ұлылығы мен билеуші ретінде көктен қайтып келген кезімде әркімге істеген істеріне қарай сыйын берем. Сендерге шын айтам, осында тұрған кейбіреулерің менің Құдай тағайындаған билеуші ретінде патшалығымның нұрлы салтанатымен келуімді өз көздеріңмен көрмей өлмейсіңдер».